Алмалы ауданының тұрғындары қала күніне арналған сенбілікке таңмен таласа кірісті. Жергілікті кәсіпорын қызметкерлері алдымен халық көптеп келетін Целина саябағындағы орындықтарды сырлап, арықтарды қоқыстан арылтты. Қоғамдық шараға мекеменің 150 маманы жұмылдырылды. Коллегаларымызбен бүгін осы паркты көркейтіп, жағы саябақ өте әдемі болып кетті. Сары және қызыл цветпен бояулармен бояп, бізге өте қуаныш көрсетеді. Қаламыздың тазалығына бейжай қарай алмайтын аудан тұрғындары да бүгін белсенділік танытты. Күлжат Аяпай 1988 жылдан бері осы үйде тұрып келеді. Көршілерімен бірге жасыл желекке жайқалтып қойған аулаларын әр сенбі сайын тазартып, айналаны жинауды әдетке айналдырған. Бүгінгі шарадан бұл ауданның бірде-бір тұрғыны қалыс қалмады. Осындай шараға бәрі жиі шығамыз, атсалысамыз, мынаны бәрі халықтар өздері жасайды күнде қолыменен. Әсіресе үйде отырған пенсионерлері бар, солар жақсы осыған атсалысады. Сенбілік алып мегаполистің әр ауданында жүріп жатыр. Шахар тұрғындары өздеріне тиесілі аумақтардағы жаз бойы қоқысқа кептеліп қалған су кетпелердің көзін аршып, жан жақтағы тұрмыстық қалдықтар мен қоқыстарды жинауда. Алматылықтар қала күні осылайша мұнтаздай тазалықпен қарсы алмақ. Жаудыр Оразхан, Бауыржан Жиренбаев, Алматы телеарнасы.